Ол 13 жыл отасқан жолдасының өзіне опасыздық жасайтынын сезбетті. Өткені осынша жыл ішінде екеуі ерлі зайыпты болып, шын ұрысып көрмеген. Күйеуінің көңілін қас қабағынан аңғарып, алдында құрдай жорғалап жүретін. Неге екен белгісіз, асықтай ұлымен ерке қызының әкесі бірақ күнде өзгеріп сала берді. Оған жан жары да, туған балалар да жат адамдардай бұлардан іргесін аулақ сала бастады. Екпе мәселесі ширығып барады. Баласының денсаулығына алаңдаған ата-ана мен министрлік міндеттеген дәрігерлер арасындағы дау бітер емес. Рухани азық іздеген бүгінгі жастар мешітке бару бармауын ата-анама әлде мүфтият шеше ме? Кезінде көзге шөп салғандарды Құнанбай қалай жазалап еді? Ұят болса да айтуға тиістіміз. Мұрат Айтжанұлы осы үш мәселеде не айтар екен? Мұрат аға. Айтпақшы бауырым, муфтиятқа жаңа адамдар келді. Бас муфтиінді Серік Оразы мен жақсы танимын. Менің ойша өте сондай ақылды, сауатты білетін адам, білетін адам. Бірақ сондай бір ұсынысым бар муфтиятқа. Имамдар көбісі қазір ренжіп жүр. Журналистерге, тілшілерге бір сұхбатты беремін десе, міндетті түрде діни басқармадан рұқсат алу керек. Бұл деген менің ойымша үлкен қате. Имамдарға сену керек. Әйтпесе болмайды, имамдарға бостандықты беру керек. Тек сол кезде имамдардың беделі өседі, авторитетін көтереміз. Өзіңіз естідіңіздер ағайын. Толығырақ біздің бағдарламамызда. Бүгінгі бағдарламада. Өзінің нәпсісіне беріліп, басқа елге кетіп қалады. Проблема в том, что она забыла о себе. Көрші жалғыз басты болып шықты. Я развелась только потому, что мой муж изменил. Скорее всего, ол сонда измена болады. Соңғы кездері күйім ішімдікке құмар болып кетті. Үйге қонбауды әдетке айналдырды. Бір күні үйге келіп мас болып жатыр. Телефоны қайта-қайта СМС-тер кеп жатыр. Телефонын өшірейін деп алсам, жаным деген ісіміз бір әйелден кеп тұр. Жүрегім зу ете қалып, не істерін білмей, білгім келді кім екенін. Сосын телефонын алып далаға шығып көрсем, көрші жалғыз басты болып шықты. Проблема в том, что она забыла о себе. Очень интересно, что женщина так создана, у нее есть внутри уже потенциал играть разные роли. Значит, первая роль – это хозяйка, потом королева, девочка и любовница. Да, вот эти вот все четыре роли уже, у каждой женщины это уже есть изначально. Да? Некоторые бывают, женщины приходят ко мне и говорят, нет, у меня девочки нету, я не умею играть роль девочки, мне это трудно дается. На самом деле это неправда. Дәл осы кезде ер адам әдемі бір құлпырып тұрған бір қызды көретті, өзінің нәпсісіне беріліп, басқа елге кетіп қалады. Бұл жерде баланың жаңағы кішкентай ұл бала тәрбиелеген кезде оған жауапкершілік ала білуді үйретпесе, ертеңгі күні ұл бала отағасы болып, отбасын құрған кезде мойнына жауапкершілік алудан бас тартады. Яғни бүткіл табыста келу керек, және әйелі мүмкін баласына қарап жатып, оған көңіл бөлмей қалуы мүмкін. Дәл осы кезде әйеліне қолдау көрсете білетінде баланы тәрбиелеу керек. Психологтардың зерттеуінше, жеке өміріне шағым түсіріп, көмек сұрап келген әйелдердің 95% көзіне шөп салған күйеулерін сатқын деп есептейді екен. Мамандардың айтуынша, ер немесе әйел адамның шөп салуы екі тараптан да болатын қателік. Ну, я же испытала, что такое на себе лично. Я развелась только потому, что мне муж изменил. Не понимаю людей, которые терпят измены, живут дальше. Я считаю, что надо как-то принять твердое решение и поменять. Либо остаться. Некоторым женщинам очень нравится быть жертвой. Они прямо обожают, рассказывают, плачут и возвращаются. Көлегімде, көргімде келмеді. Өмірден түнеліп кеттім. Ажырасамын деп ойладым.
Сосын балшыға бардым. Ол маған тіпті мен ойламаған сұмдық жайлы әңгіме айтты. Оның басын дуалап алды деді. Ну, если, например, опять же, если вы приворожили, он, естественно, не может там с женой спать. Его тянет другой женщине. Ко мне приходят очень молодые девчонки, лет 15, приворожить хотят только богатых людей. Я говорю, а потом? Это станет дедушкой там, да, там, он будет ненужным. Там, ну, вот я говорю, опять вот, сука свинья в Петербурге, которая просто убивает, в конце концов, так же нельзя это делать. Ну, некоторые люди бывают с рождения блудливые. Это передается тоже по крови, по наследству. Если, например, гулящий муж, то дети, соответственно, тоже гулящие. Или гулящая мама, то гулящие дочки. Это однозначно передается по карме, к сожалению. Отбасы, да? Әйелі мен күйеуі бір-бірімен түсінісе алмаса, мақсаттары, ойлары жаңағыдай да бір болмаса, екеуі кәдімгі мәміле келе алмайтын болса, жаңағы айтады, коммуникация жасай алмайтын болса, скорее всего, ол сондай измена болады. Психолог мамандардың зерттеуінше, ер адамдардың 90% өзге қыз қырқынға көз салады екен. Ал жан жарыңыздың басқа да көңілі бар екенін сезіп не біліп қойған жағдайдан естеу керек. Мамандардың кеңесіне құлақ түрейік. Нумерологияда ерлі зайыптыларды біз түрлі факторларменен сәйкес келеді, сәйкес келмейді деп жатамыз. Оған да өте көп байланысты. Көп фактор бойынша, адами факторлар бойынша, әр адамда әртүрлі қасиет, қабілет тағы да айтамыз, өзгешілік, ерекшелік бар. Сол бойынша да адамдар бір-біріне дұрыс келмей жатады. Бірақ ер адам бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Яғни отбасын құрғаннан кейін, сол әйелге үйленгеннен кейін ол өзінің мойнына жауапкершілікті алу керек. Көбінесе ер адамдар неге басқа әйелге кетіп жатады? Яғни ол біріншіден өзінің мойнына жауапкершілікті жүктегісі келмейді. Я бы хотел бы коснуться сейчас того же, вы знаете, идеи феминизма. Елдің, әйел адамның құқығын қорғайтын несін үйім бар ғой, мысалы Алматыда да, Қазақстанда да бар. Она же в определенной степени, вы знаете, нарушает те наши национальные традиции, которые, допустим, присутствуют внутри самой семьи. И вот когда мы начинаем насильно, вы знаете, привносить эти идеи о том, что, допустим, самое главное для женщины, для мужчины – это личная свобода, это как символ демократии, что эта свобода превыше семейных ценностей, превыше, вы знаете, воспитания детей. Вот мы, это приводит к тому, что начинает деградировать, разрушаться институт семьи. Олин, отбасы такой негізінде. Мен кешіретінім, бірақ бұрынғыдай бәрі қарамайды. Хотела пойти? Үзім жасаған. Өші кешірмес едім. Жоқ, мен кешірмеймін. Кешір алмас едім мен. Жоқ, изменен кешірмейтім, себебі бір рет жасаған адам, екінші рет жасамаса кім кепіл? Иә, әйел отбасының ұйытқысы, ал еркек оның тірегі. Егер үйде жайлылық болмаса, еркек оны сырттан іздейді, дейді психолог мамандар. Әрине, тірегі мықты болмаса, жайлы үйден де береке қашатыны рас. Жардамадан соң көретіндеріңіз. Мен жатқан осы бір аптаның ішінде ауруханаға жетіп ала түсті. Бұл ауруға шалдыққан адам біздің Қазақстанда тіркелген жоқ. Бұл енді қаншалықты заңды, заңсыз оны біз білмедік. Это вообще защита от микробов. Сол врачтардың әңгімесі қызы екен. Арнамыздан алыстамаңыздар. Енді елімізден екпеден бас тартқандар жазаланады. Баласына вакцина салғызбаған ата-анаға ірі көлемде айыппұл салынбақ. Және егер екпе алмаған бала инфекция жұқтырса, ата-анасы еміне қаржыны өз қалтасынан шығарады. Қала берді туғалы екпесіз өскен баланы балабақшаға қабылдамайды. Халық денсаулығы туралы жаңа кодекске міне осындай нормалар енгізілу жағы қарастырылып жатыр. Айдана жаңа туған сәбиімен перзетханадан келген соң, 2-7 өтпес жатып, қалалық балалар жұқпалы ауруханасының жансақтау бөлімінен бірақ шығады.
Ақ халаттылар айға толмаған баланың миына қан құйылуын анықтаған мен, оның себебін дөп басып айта алмаған. Мен жатқан осы бір аптаның ішінде ауруханаға жетіп ала түсті. Олардың жағдайларын дәрігерлер 3-ші деңгей, 4-ші деңгей деп анықтап жатты. Перзентханада әлгі екпе салудың алдында, екпе салудан кейінгі жағдайға жауап бермейтіндігі жөнінде құжатқа қол қойды болады екен. Бұл енді қаншалықты заңды, заңсыз оны біз білмедік. Одан кейін тағы бір жағдай, менің қасымда бір жас ана жатты. Соның баласы мезгілінен бұрын туған, шала туған, сонысына қарамастан, шала туғанына қарамастан балаға екпе салған екен. Осында ол кенжекті осында жағдайға ұшырады. Вакцинация жасау заманауи медицинаның үздік жетістігі деп білеміз. Бірінші Қазақстанда осы табиғи шешек ауруымен ауруы толығымен жойылды. Осы вакцинациялау нәтижесінде полимелит тамырымен жою бойынша іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Сондай ақ қызамық пен дифтерия соңғы рет 2010 жылы тіркелген болса, одан кейін бұл ауруға шалдыққан адам біздің Қазақстанда тіркелген жоқ. Вакцинация – это необходимая процедура для наших деток. Это вообще защита от микробов. На сегодняшний день это очень необходимая процедура, которая нужна каждому из наших детей. На сегодняшний день вакцинация, она себя уже изжила. Она не решает тех поставленных проблем, которые были ранее, там, 20-30 лет назад. Мне, например, всегда было загадкой непонятно, зачем младенца в роддоме прививают от вирусного гепатита Б. Я всегда родителям задаю простой логический вопрос. Вы что, там, если девочка это родилась, вы поведете ребенка к гинекологу, к стоматологу, или кто-то собираетесь сделать операцию, или будете посвящать косметический салон? Нет. То есть вирусный гепатит Б, он передается только через кровь. В организм ребенка внедряются антигены. Антигены каких-либо заболеваний, на которые вот сейчас, на сегодняшний день, у ребенка нету антител. И он не защищен. А вот если мама в свое время, в детстве, переболела какой-то детской болезнью, то в момент беременности, родов, как раз она передает вот этот вот свой иммунитет по отношению к своему ребенку. Қазір елімізде екпеден бас тартқандар саны 14 мыңға жуықтаған. Дегенмен жыл сайын инфекциялық ауруларға қарсы 5 миллиондай адам екпе алады. Олардың 1,3 миллионы балалар. Яғни балаларды осындай ешқандай арнайы сараптамасыз екпе жасау, жақсы керемет прививканы істейтін жерін мен сізге көрсетейін, бірақ бұның ақшасы 20 мыңға тұрады. 20 мың теңге тұрады. Міне адресіңіз. Адресіңіз дайын. Барыңыз. Керек болса. Амынау деген қазір істеп жатқан прививка өте ауыртқызады, баланы ауыртқызады. Өйткені сапасы нашар болды. Сондықтан менде осындай сұрақ енді туғызады. Біздің үкіметіміз неге осындай нәрсені алады? Ондай мәлімет менде біріншіден жоқ. Екіншіден бізде Қазақстанда барлық екпе міндетті күндізбеймен салынатын. Оның барлығы тегін. Балаларға екпенің барлық түрі тегін. Ақылы тегін деп бұл жерде бөлудің қажеті жоқ. Вакцина у нас приходит сейчас качественная. Поэтому нету такой, что в платных поликлиниках вакцины, они очищены. Сейчас, на сегодняшний день, вакцинация у нас проводится только качественными вакцинами. Это японские у нас вакцины приходят, это у нас приходят Нидерланды вакцинация. Поэтому вакцины – это хорошего качества. Есть элементарный человеческий фактор. Заключается он в том, что, например, все возможно при транспортировке вакцин, где-то отказало электричество. Где-то дал сбой морозильная камера или холодильник, в котором транспортируется.
Если вакцины более 3-4 часов нарушался температурный режим, то они попадают под сомнение. Согласны? То есть там уже могут происходить не совсем хорошие дела. Для них главное взять философию людей, которые покупают вот эти прививки за рубежом, да? Бұларды адам ғой, бұларды пенде. Бұларды, мысалы, ақша табысы келеді. И вот они, конечно, у них критерии, а кто дает гарантию, что тот, кто руководит закупками этих вакцин, что он не берет огромные взятки, а там огромные цифры, огромные суммы фигурируют. Кто даст гарантию? Біздің денсаулық министрі Досқалиев, қашан, 5 жыл бұрын тюрьмеге отырғызды. Самого министра посадили в тюрьму за коррупцию. А вы хотите, чтобы эти мелкие чиновники, которые руководят этими тендерами, вы думаете, что они куда более честные, чистые люди? Может быть, они честные и чистые, но нет гарантии, вы понимаете? И поэтому мы видим, что Елдеген сол прививкадан қашат. Қойғысы келмейді. Енді, білмеймін, осында жағдайларды қара отырып, біз қанша маналар сөйлестік, ақылдастық. Бұл жағдай біздің ойымша жаңа балаларды ешқандай сараптамасыз екпе салған сол басшылардың әлгі екпе салу жөніндегі жоспарын уақытынан бұрын орындайық деген бір мақсат болды ма екен, біз білмедік. Иә, солардың кесірінен біз осындай жағдайға тап болдық. Нақты екпеден болды деген нәтиже қорытынды қолында болу керек. Бізде ондай қорытынды болмай-ақ, бала ауырған кезде біз не істейміз, екпеден болды деп айтамыз. А оны зерттемей, толық тексеріс жүргізбей, ондай қате жансақ пікірде болмауымыз керек. Почему никто потом не делает ревакцинации после 20 лет? Ведь это же как бы болезни, которыми люди не переболели. Иммунитет передается максимум на 5 лет ближайших. По сути дела, все население страны должно прививаться пожизненно. Вот где логика? Очень много отмечается сейчас осложнений после именно прививок зарубежного происхождения. Особенно это касается индийских вакцин. Очень тяжело дети как бы это переносят. Почему? Это уже вопрос как бы не ко мне. Тут, наверное, уже не первое поколение прививается. И, соответственно, возникает такая теория, да, что каждое поколение становится слабее предыдущего. То есть вакцинация на самом деле потихонечку, ну, не убивает, но наши защитные функции как бы снижает. Ресми деректерге сүйенсек, әртүрлі вакциналардың арқасында жылыны әлем бойынша 3 миллиондай сәби ажал тырнағынан аман қалып, тағы 750 мыңдайы мүгедек болу қаупінен арылады екен. Сондай-ақ, тағы 3 миллион сәби қазіргі таңда вакцинасы табылмаған түрлі жұқпалы аурулардан көз жұмады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының вакцина болмаған кезеңмен уақытылы вакцина енгіліп жатқан бүгінгі дәуірді салыстыра келген түйін деген статистикасы. Адам денесінің жетілуі оның денсаулығы. Егер денің сау болса, онда оны сақтамақ керек. Ал егер сау болмаса, онда денсаулықты жетілдіру керек дейді Әл-Фараби. Жардамадан соң көретіндеріңіз. Басында баланың мешітке барып жүргенін байқалмадым, сезбедім де. Енді осы 30 жылда діни басқарма көптеген ізгілістердің басында жүр. Халықаралық дәрежедегі жобалар өте көп қолға алынып жатыр. Я как-то несколько лет сам стал жертвой, когда я указал на некоторые недостатки муфтията. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сүйегі кеңес үкіметінде қатайған ағамыз баласының мешітке баруына қарсы шығып отыр. Оған себеп көп. Біріншіден түрлі ағымдардың пайда болуы, сол себептен баласының намазға жығылғанын көрген әке оны барынша оқытпауға тырысты. Уахаби, сәләфи, не зікірші болып кетеме деп қауіптенді. Дін бір болғанымен ішіндегі адасушылықты қайтып ажыратамыз. Басында баланың мешітке барып жүргенін байқалмадым, сезбедім де. Бір кездері өзгеріс пайда бола бастады баламнан. Содан үйге келіп,
қарасам, бөлмесінде намаз оқып отыр екен. Шошып кеттім бірінші. Сонан кейін намазды оқып біткенін күттім. Сонан кейін ашуға булықтым да, намазды оқып біткенін күттім. Намаз оқып біткенінен шыққаннан кейін балама тарпа бастадым. Сөйтіп едім, балам айғайлап, балам айтып жатыр: «Әке, мен бөтен ағымда емеспін, дұрыс жолдамын» деп. Шарпыр болып балам маған ренжіді. Тарихқа көз жүгіртсек, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 1990 жылы 12 қаңтарда алғаш рет өткен құрылтайда құрылады. Оның тұңғыш төрағасы әрі бас мүфти болып Рәтбек Нысанбаев сайланады. Ал бас мүфти басшылық ететін атқарушы орган Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы аппараты мүфтият деп аталады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жалпы тарихына тоқталатын болсақ, 30 жылдық тарихы бар. 2020 жылы Құдай қаласа нақты өзінің 30 жылдығын тойлағалы отыр. Енді осы 30 жылда діни басқарма көптеген ізгі істердің басында жүр. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы Хазіреттің арнайы тапсырмасымен негізгі бағыт анықталған. Яғни төрт бағытта қызмет жасаймыз. Ең бірінші оқу ағарту. Яғни біздің имамдарымыз жоғары білімді болу керек, халыққа дұрыс уағыз насихат айта білу керек. Халықаралық дәрежедегі жобалар өте көп қолға алынып жатыр. Бүкіл Орта Азияның мүфтилері, бұрын соңды бізге аяқ баса бермейтін көрші Өзбекстан мемлекетінің бас мүфтиімен біз тілдесіп сұхбат алып, бірге жобаларды бірге атқаруға мүмкіншіліктер болып жатыр. Тіпті мына Ресейдегі көптеген мұсылман жамағаттарымен үлкен жобалар, Еуропадағы мұсылмандармен үлкен жобалар қолға алынып жатыр. Мүфтиятқа көп қоятын сұрақ ол зекет қоры. Халық боп сол зекет қорына ақша аударады халық. Бірақ ол қаражат қайда? Және қай бағытта жұмсалып отыр? Мешіт қызметкерлері жалақы алмайтынын білеміз. Онда қалай өмір сүруде? Барлығымызда бала шағамыз бар дегендей, осындайда мына сөз еске түседі: байдың мінген жорғасы көрінбейді, молданың ұстаған дорбасы көрінеді. Сегодня нашим муфтиятом руководит очень мудрый и дальновидный человек. Я очень рад, и мы видим результаты, мы видим, что в мечетях приходят более, вы знаете, грамотные, более культурные, более образованные имамы. Қазір жақсы мешітке барады балам. Баламен бірге лесіп өзім де бардым. Әрине бақылау үшін бардым баламды. Сөйтіп едім, балам дұрыс жолда екен. Қазір намазға, құлшылық жасауға өзім де барып тұрам мешітке. Басында қорыққаным, басқа ағымға кіріп кетті ме балам, басқа жолға түсіп кетті ме деп кішкене күдіктеніп қорыққаным рас. Одан бөлек екінші бағыты бізде уағыз насихат. Яғни уағыз насихат бағытында біздің арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жанынан республикалық ақпараттық насихат топтары құрылған және әр өңірден жергілікті ақпараттық насихат топтары құрылған. КМДБ зекет қоры әлеуметтік қайырымдылық, мәдени, білім беру және қоғамға пайдалы мақсаттарды жүзеге асыру үшін құрылған коммерциялық емес ұйым. Биылғы жылы тек қана Алматы қаласының өзінде 1000 балаға арнайы оқуға құрал жабдықтар алып берілген болса, одан бөлек онан кейінгі уақытта біз олардың отбасылық жаңағыдай бір айлық азық түлікпен қамтамасыз ету деген сияқты, яғни осындай кең ауқымды қайырымдылық шаралар атқарылып жатыр. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бұл орайда атқарар шаруасы әлі көп. Елімізде рухани жаңғыру аясында халқымыздың өмір тіршілігімен біте қайнасып кеткен, дін саласында да түрлі жаңашылдықтар, жаңғырулар, көз қуанып көңіл тоятын жағдаяттар орын алып жатқанын да жасырмаймыз.